мотиватор. Кім дейді? Мотиватор. Түсінбедім. Кім дейді? Мотиватор. Да того комментатор ұмытпаған ғой достар. Мотиватор деп тұр ғой, прикинь. Мұхит пен мотиватордың бойы интересно ғой. Өзі не айтқан түсінбей қалды, бүйтіп қарап қалды да. Мұхит мотиватор деп қойып кетіп тұр ғой. Дамбала болып қалды ғой. Аға, сіз шапандарды киіп 40 жаштағы оқшап жүрішіңіз керек. Дамбалаға оқшап киініп алыпсыз. Ай, Мұхитжан. Шықпақ қойшы, ол сонда ареналарға бар ғой. Словесный жеп жатыр ғой сені. Пытқырлатып жатыр ғой словесный. Трэш-ток деген сенікі емес, Мұхит. Тасташы ма, шықтың да алдында сөз естіп алдың ба? Сөйлей алмайсың ба, нағыласын шығып. Өлтірдің сені, Турина. Сонымен есіме түсіп кетті да, баяда бір рет Номадқа келді ғой, Мұхит. Пресс-конференцияға сонда айтады да, мен Номадқа бойға шығу үшін бір ешкі дейді да, Мерстің ақшасын беріңдер деп. Естерінде ма, достар? Маған бір жаңа Mercedes-Benz ешканы 2023 жылғы былай бүйтіп қойсаңдар, мен қазір-ақ жаттыбай кірісіп кетемін. Сол кезде ол шам деді да бойға. Қазір 2026. Уже оған ешкіні бермейді по-любому. Жоқ дегенде бір 5-6 миллион берер оған бойға, Марсельмен. Менің мнением, лучше Марсельмен шықпақ қойсын ол. Неге? Потому что кулачканы көрмеген да, көрдіңдер ме, қаншама адам құлап жатыр да. Ол көрмеген ғой боксты. Чингаркімен боксты көрмеген да. Лучше бір бой, проходящий бой өтіп алсын. Бір кішкене бір такой КМСникпен бір чингаркіні сезіп алсын да. Кулачки не екенін түсініп алсын. Ертең оған қиын болады. Біз енді кулачкіден біршама төлесіп сатып қой тұр, білеміз ғой тұр. Қандай эмоция қандай екен да, кулачкінің. Ол көрмеген қасқа. Бокстан тек бәлен жыл төлеспеген, бір бой өткізді алдында. И то бір жертваны ұтып алды да. Так что менің мнением, бір бой көріп ал бірінші кулачкіден. Сосын Марсельге барасың. А на самом деле былай ойлап қарасаң, Марсельге қарағанда қазақ елі менімен күтіп отыр да. Негізі нағыласын Марсельді. Менімен шықшеш. Задний берме, менімен шық. Жақсы бой көрсетейік та қазақ еліне. Именно кулачкіден. Алдында Рухфайтинг хабарласты. Достар, Рухфайтингпен менде деген кіммен бой болды ғой? Чабанмен, білесіңдер ма? Қуатпен. Негізі сол кезде Мұхитпен шығу керек болдым да. Мұхит секіріп кеткен. Мен там кулачкіден туй салмаймын, короче, боксерский перчатка дұрыс болады, чингарка мен емес деп. Сол кезде негізі мен Мұхитпен бой болмай қалды ғой, достар, білесіңдер ғой. Сол кезде мен негізі Чабанмен емес, Мұхитпен шығу керек болдым да. Мұхит сонда капитан команды болу керек болдық, екеуміз капитан команды. Сонда Мұхитпен бой болу керек болды. Мұхит секіріп кетті. Сол маған организация айтып тұр ғой, солай. Солай, короче, Мұхит. Менің өзім ойым асықпа. Короче, бір бой көр кулачкіден, чингаркімен. Сосын ары қарай Марсельге или менімен там шығарсын. Түсіндің ба? Трэш-ток жасамашы. Мұхит трэш-ток жасамашы. Сенікі емес трэш-ток. Дастаршы. Сөз естіп қалып жатсың ғой.